Мәсхаб және ақида дегеніміз не? Мәсхаб енді арнайы бір бәрімізге мәлім, Абу Ханифа, Нуман бин Сабит, осының ұстанған жолы, немесе пайғамбарымыздың сызып кеткен дүниелерін, бұл бір арнайы жүйеге келтірген. Бұл арнайы мәсхаб дегеніміздің өзінің атауы жол дегенді білдіреді. Яғни соның жолы, тек бір адамның ғана құрған дүниесі емес, ол дінімізде бір өзіміздің осы аймаққа тән болған дүниені халыққа түсіндірген діндік тұрғыдан әрине. Ал енді ақида ол сенім мәселесі. Бұл да сенім. Жалпы Абу Ханифаның өзі ақида мәселесінде бірқатар негіз қалаған, десе де оны бір жүйеге қалыптастырған, халқымызға бертін келе жеткізген имам Матуриди болып саналады. Сондықтан бұның барлығы бір мәселенің аясында өрбіп жатыр. Ешқандай әрі қарай бір-бірінен бөлек дүние емес. Біздің қалауымыз қазіргі таңдағы жастарымыздың осы болмашы бір терминдерді негізгі ту етіп, жоғары көтеріп, проблемаға айналдырып, халық арасында бүлік шығаруына себеп болу өте орынсыз нәрсе. Сондықтан негізгі терминдер емес те, адам өз құндылығымен, адам өз болмысымен, немесе өзінің жаратылысына тән ғұмыр кешу керек. Ал ол біздің жаңа айтып отырғанымыз орта жолымыз, немесе дәстүрлі ислам дініміз. Осының аясында адам өмір сүретін болса, сыйластық дініміз соны керек етеді. Мысалға, адал ғұмыр кешу, алда бармау деген мәселелер. Алайда біз болмашы нәрселерге шалынып қала беретін болсақ, біз әрі қарай ілгерілеуге еш қадам баса алмаймыз.